14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты қазақ елі, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі мәртебелі қонағы белгілі жазушы, аудармашы, драматург Нұрлан Қами Мырза. Нұреке, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Қолына қалам ұстаған, жазуға бейімі бар әрбір қазақ баласы үшін КазГУ-дың жүрфағына түсу арман еді. Дегенмен енді сіз сол КазГУ-дың филология факультетін бітірдіңіз. Бұл өзіңіздің қалауыңыз ба? Иә, солай десек те болады. Өйткені өзің айтқандай ол жазушы болам деп армандағаннан кейін қайткен күнде де сол КазГУ-дың бір сол тіл әдебиет болсын, журналистика болсын, сол бір факультетіне түсіп білім алуды енді ол қай-қайсымызды армандаған болармыз. Ал енді менің арманым бірден орындала қойған жоқ. Мен ол мектеп бітіріп, мен өзім туып өскен жерім бір Шалғай, Атырау облысының Жылой ауданы, Құлсар аудан орталығында туып өстім. Бірақ енді ол кезде біз мектепте оқып жүрген кезде, бітірген кезімізде мына КазГУ деген біз үшін бір үлкен бір қол жетпейтін биік сияқты көрінетін, шынымен солай ғой. Сол мектеп бітіріп, онда келуге мен дәтім бармады. Бірақ Алматыға келдім. Алматыға келгенде осында мына теміржол техникумы деген бар. Мен соған түстім. Онда ойым тек Алматыны көру, Алматы не екенін білу болатын. 1976 жылы. Сол келіп, сол бір семестр оқығанда енді арасында енді анамынан кездесіп қаласың. Сол КазГУ-дың жігіттерімен, жаңа студенттерімен танысып, әңгімелесіп қалып сөйткен кездеріміз болды. Сол қарасам, оларда мен сияқты адам сияқты. Бір алып бір жылқан ештеңесі жоқ. Сосын енді КазГУ-де тапсыруға болады екен ау деген бір ой пайда болды менде. Содан кейін қысқа каникулда ауылға бардым да, үйдегілерге ескерттім. Үлкендер не дедім, жарайды өзің бол балам, алдынан жарылғасын деп қалды. Содан келгенде мен жатақханадан шығып, пәтер жалдап пәтерге тұрдым да, сол жарты жыл іс жүзінде келесі абитуриенттікке дейін сол КазГУ-дың филология факультетіне дайындалдым. Сөйтіп емтиханға келдік, документімді алып тапсырдым, бірақ түсе алмады. Одан кейін 1983 жылы екінші рет тапсырдым, онда да түсе алмадым. Сосын 1984-те соңғы өзімді талпынсын болар деп ойлаған. Сол 1984-те 25 жасымда сол КазГУ-дың филология факультетіне түстім ғой. Кеш түссеңізде ол енді кейін пайда болмаған дүние ғой енді бұның бәрі жаңағы. Бойдағы қабілетті айтып отырмын. Біз енді өзің білесің, біздің бала кезімізде мына қазіргідей емес, информация, ақпарат дейді, оны алатын дерек көздері бізде мүлдем дерлік жоқ болатын. Мысалы, біздің өзімізге мен аудан орталығында тұрдым. Телевизор алғаш сол 70-ші жылы мекен келді. Сол кезде мен 4-ші жас оқиын ба, 5-ші жас оқиын ба? Оған дейін телевизор болған жоқ. Радио болатын. Сол газет журнал. Сол біз енді мысалы қысты күні қыс ұзақ. Біздің жақтан аязы қатты. Кешкі бір сағат 5-тен кейін қараңғы түсе бастайды, үйге кіресің. Енді үйден естейді, қашан радио тыңдап отырып, ол мүмкін емес. Сол біз сол ай сол кезде менің қатарларымның бәрі сөйтті ау. Біз тіпті мектепке бармай тұрып ақ, іс жүзінде сол енді аға апаларымыздың сол тарих, әдебиет сияқты кітаптарын бәрін оқып тастаған болатын. Өйткені басқа ермек жоқ, бірден істеу керек. Сол солармен жағалас жүріп айтып, әріп таныдық, оқыдық, үйрендік. Сөйтіп біздің мына өмірге деген қызығушылығымыз кітаптан басталды. Алғашқы мектептің оқулықтарынан сол табиғаттану дейме тіпті оқуға келеді, не бар біз бәрін оқи беретін еді. Жаңында айтып отырмын, ермек жоқ. Кешкі алтыдан бастап түнгі 12-лерде ұйықтайсың. Не бітіресің үйден? Алақандай үй ол кезде кішкентай. Сөйтіп сол кітап оқып біз бір жағынан сол ата анамыздың үлкендердің тәрбиесі болса, екінші жағынан сол кітаптың тәрбиесімен өскенбіз. Сол біртіндеп ол кітаптың не екенін біздің бойымызға сіңе берді. Ал енді сол бірінші класта ма, екінші класта ма жүргенімізде осы Бердібек Соқпақбаевтың «Бізде бала болғанбыз» деген кітап шықты. Ол кейін «Балалықшаққа саяхат» деп өзгертілді ме? Әйтеуір «Бізде бала болғанбыз» деген кітабы мен сол бірінші класта болу керек оқығанмын да.
Ал енді ана кітаптың әсері еткені, енді мен әлі күнге дейін сол сезім менің бойымда тұрған сан. Тура менің сезімдерім жазып қойған сияқты. Сонда оқып келе жатып, кітап тастай салып, енді жатып оқимыз, кейіз төсәрін, кейіздің үстін көрпен жайып жөріп. Кітабымды қоя салып, жата қалып оған, апырмаймын, менің сезім. Үлкен кісі емес, оның қайдан біліп қояды. Деген сияқты айтып, сағаттап жатып, домалап жатып, кейде ағалар мен нағып отырмау деп нетіп кетеді, оларға айтып, олар түсінбейтін сияқты. Сөйтіп, әйтеуір мына кітаптың құндылығы сол бізге жастай сіңді-ау. Ал енді газет оқыдық, кітап оқыдық, сөйтіп өстік, бірақ менде сол журналист болсам деген арман болмады. Неге екенін білмеймін. Қызық екен. Иә. Мен ондай жаңаға бірден жазу не деген болған жоқ. Бірақ мына көркемдік ұмтылу енді ол болды ғой жастайымызда. Алғаш рет мен 6-шы класс бітірген жылы каникулдан екен. Тұңғыш әңгімемді жаздым. Бір ақ әңгіме енді ол да бірақ. Бірден әңгімеден бастапсыз ғой енді. Бірден әңгімеден бастадым мен. Бірақ оны ешқайда жариялаған да жоқпын, ешқайда берген де жоқпын. Бірақ жақсы әңгіме. Әлі күнге дейін жатыр менде кейде бір достарым біреулер оқып қалып, нетеді енді. Жарыққа шығып еді ол. Жоқ, шыққан жоқ, оны ол күнде шығаруға да болмайды. Баланың жазғаны ғой. Ал бірақ енді кейін егер менімді білетін болсаң, менің Сұрақ деген әңгімем бар. Сол Сұрақ деген әңгіме, сол мен алғаш жазған әңгіменің негізінде өңделіп өзгертіліп қайтадан нетті ғой. Сол қолымен дәптерге жазылған, сол әлі күнге дейін үйімде тұр. Сақтаулы тұр дейсіз ғой. Сақтаулы тұрға деген алғаш неме. Керемет екен. Енді мынау Нұреке, сіздің еңбек жолыңызға көз жүгіртсек, сіз мынау ай сайын, күн сайын немесе апта сайын шығып жататын газеттің қарбаласынан алыстау болған сияқтысыз. Мысалы жаңағы Жалын журналында қызмет еткенсіз, жаңа фильм деген журналда қызмет еткенсіз. Қазтақта дейміз, енді Қазтақтың жұмысы мүмкін қарбалас болған шығар. Жалпы мына хабар арнасының жаңа дубляж бөлімінде жұмыс істедіңіз. Жалпы енді күнделікті мынау мерзімдік басылымда емес, осындай журналдарда жұмыс істеуді таңдау, бұл таңдаудыңыздың себебі неде? Бұл енді жеке шығармашылығыңызға бір уақыт қалдырудың бір несі ма, бір кәдімгі себебі ма? Уақыт қалдыру үшін жасалған шешім ба, қабылданған шешім ба бір? Жоқ, мен олай деп айта алмаймын. Мен мына жазу дегенде жалпы ешқашан мен шұқынып отырып жазған емеспін де. Менікі де бір ақындардан жазған сияқты. Бір өзі бір жиналып, баяғыда Есенин айтады екен ғой, сен немесе жүресің, қай уақытта жазасың дегенде. Мен осы жүрген кезімде жазып жүремін ғой деп. Соғысып, менің өзімнің түсінігім бойынша мына жазушы адам жалпына өмір сүргенде жазатын материал өзінен өзі жиналып жатады. Жаңадай подспутник деген сияқты. Сол мына көргені, естігені, өзінің араласқан оқиғасы, соның бәрі әлде бір көркемдік бір сүзгіден өтіп, өзінен өзі көкірекке жинала береді де. Ол адам есінде болмайды. Мысалы, мен өзім жазатын кезімде кейде не жазатынымды да білмей қаламын да. Бірақ сол іштен бірдеңе түртіп, отыр жаз деген сияқты болады да. Вот сол кезде өзінен өзі бір басталып кеткеннен кейін тасқындап шыға береді да жаңа. Бірақ кейін жөндейсің әрине, ол бөлек. Бірақ ана ұзын ырғасы. Алқысып келген дүниені қағазға түсіріп не істейсіз, түсіресіз бастайсыз ол. Ол сол кезде келеді. Ал енді мен жаңағыдай газет журналда істемеген себебім жаңа айттым ғой, журналист болғым келген емес мен ешқашан. Енді біз еркін өскен адамбыз енді ол. Бұл сұрақты қойып отырған себебіміз енді жаңағы мынау газетпен жаңағы журналдың айырмашылығына байланысты сұрақ қойып отырған себебіміз жаңа абырой бедел енді оңай қай жерде де оңайлықпен келмейді ғой. Оған бір үлкен бір сабыр керек, төзім керек. Жазушылықтың өзінде де мысалы біз көптеген осы жерде өзіңіз отырған жерде қаншама жазушылар болды. Сол кісілердің айтатыны бұл жазушылық деген бір үлкен кәдімгі бейнетпен келетін, үлкен кәдімгі немен келетін, сабырмен келетін дүние деп жатады енді. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой қалай жазатыныңызды. Сіздің негізгі кухняңыз, жазушылық лабораторияңыз дейміз ба жаңағыдай басқаша екен енді әрине. Енді өзіңізге мысалы осы ғұмырыңызда, жаңағы жазушылық ғұмырыңызда, әсіресе шығармашылығыңызда, шығармашылығыңызға жалпы өзіңізге жылы пікір білдірген, қолтығыңыздан демеген қаламгер ағалардан кімді айтар едіңіз мысалы? Мен алғашқы әңгімеңіз қашан жарыққа шықты? Алғашқы әңгімем сол мен 84-ші жылы қазуға оқуға түстім. Бірақ оның алдында 83-ші жылы екен, сол өзім ауылда жүргенде Жалын журналына бір фантастикалық әңгімені жібергенмін. Бір ма екі ма сол кезде бір жазған
үш ақ әңгімем болады. Мен жалпы 20-шы ғасырда төрт ақ әңгіме жазған адаммын, жасым 41-ге келгенше. Оның екеуі фантастикалық әңгіме. Оның екеуін және ауылда жүріп жазған мен, Сокулсарыда жүріп. Солар сол, енді не дегенмен енді ол орта болу керек. Құлсарда ондай әдеби не орта жоқ болатын. Жаңа айттым ғой, мен журналистке онша қызықпаймын, журналистермен араласа да қойған жоқпын. Сонда өзім достарымнан түсінетіні бар, түсінбейтіні бар, бірақ енді оны жаңадай айту өзіме бір жетіспейтін нәрселер бар екен өзім білетінмін. Сосын сол жалын журналына салып, сонда айту сұрағам осында-осында сол үлкен-үлкен бір жазушылардың аттарында тіздім бе екен, сол кісілер қарап ақыл кеңесін айтса бола ма деп. Содан сол 83 жылы маған сол жалыннан хат келді. Оған Кәдірбек Сегізбай ағамыз қол қойған екен. Сосын Досан Жанбатай ағамыздың несі бар қолы болды. На, мен жақсы деген сияқты айтыпты. Сол бізбен хабарласып тұр дегендей сондай не айтқан. Сонымен мен сол 83 жылы оқуға тапсыруға келдім сол болады. Әйтпесе оқиын деп ойламай едім. Содан 83-те келдім, түсе алмай кеттім, бірақ ана кісілермен сөйлесіп, әңгімелесіп, сонда маған сол Досан ағамыз бен Кәдірбек Сегізбаев ағамыздың кәдімгі бір адами тұрғыдан айтқан ақылдары болды енді кейбіріне, өзінде Алматы дұрыс та деген сияқты. Ол кезде кішкене жастаумыз, қалай болды, солай жүрдік пе екен, тым еркін болды енді, ол жасыратын ештеңе жоқ. Сол жағынан кішкене ақылдарын айтты. Ал енді жаңа өзің айтқандай ағам аңғарымпаз болады деген сияқты. Сол екі ағамды мен әңгімелескен кезімде бір маған ол мына бала ғой ертең жазып кетеді деген сияқты емес бір. Сол бір ақ әңгімеме қарап өздерімен бір тең ұстағандай болды да. Маған сонысы өте бір ұнап қалған нәрсе сол болды. Ал енді 84-ші жылы оққа түскеннен кейін сол бір әңгімем 85-ші жылы жалының үшінші нөміріне шықты. Фантастикалық әңгіме. Және сол кезде бір жалының бір несі болды өздерінің. Енді қалай онда рубрика деуге келмейді ол емес, бірақ сол кезде бір ең алғаш шығарма жарияланатын жазушыға бір аға жазушы пікір білдіріп, сол әңгімесін талдап, ол да журналға қоса жарияланып отыр. Көп емес, бір жарты өтті деген. Сонда маған Әкім Тарази ағамыз пікір жазған екен. Сонда мысалы, енді айтып отырмын жаңа бір жаспыз, неміз, анау мынау күйде елей бермейміз, байқайта бермейтін шығармыз, жаңағыдай ортада жоқ, оны қатен көрсетін етіп отыратын. Сол кісінің айтқан бір несі бар, мысалы ана бір сөйлемді келтіреді, осы сөйлем ішінде болды деген етістік неге үш рет қайталанады дейді. А мен ондайды ойламайды екен, көрдің бе? А бұл жазушыға нағыз бір керек нәрсе негізі ол өзің енді құрал ғой тіл деген. Сол құралды тиімділікпен пайдалана білу керектігін мен сол әкім ағамның сол пікірінен үйрендім деуге болады мысалы. Одан кейін сол 85-ші жылы өзім бірінші курс оқып отырым. Жігер фестиваліне қатыстым. Оған да сол екі әңгімені бердім. Оның біреуі сол фантастикалық, екіншісі Тау қызы деген әңгіме. Жалпы мен өзім бірінші әңгімені деп соны есептеймін. Және жаңа ғана фантастикалық әңгімені Әзілхан Нұршайқов ағамызға түскен екен қолына. Ол кісі былай талдап шықты. Ал мына екінші әңгіме жаңа Тау қызы Мұхтар Мағауиннің қолына түскен екен. Содан енді ол кезде қаншадан болған кім санапты енді кейін марқұм Таласбек Әсемқұлов айтады сонда мен де болғанмын деді. Кейін ана Гүлзат Шойбекова деген жазушы қыз ол мен де болғанмын деді. Олардың айтуынша 12 адам болып соларда. Сол Мұхтар ағамыз бәрін талдап келді, мен ең соңына қалдырды. Сол ең соңынан менің шығармамды талдады. Және талдағанда бір несі мен сол әңгімем үш қатесін білетін едім өзім. Сосын жұрттарға берген сол қатесін көрсете ме екен деген бір үміттен беретінен бірақ айтпайтын едім өзім. Қатесін көрсетші деп неге басқа деп жатыр. Қатесі бар ма деген. Сол уақытқа дейін маған бір адам бір қатемді көрсеткен емес еді. Ал Мұхтар Мағауин сол мен өзім білетін үш қатемді көрсетіп берді де, және мен өзім білмейтін үш қатемді тағы көрсетіп берді. Мен дәл осынысына керемет риза болдым. Және содан бастап Мұхтар Мағауинді өзім ұстадым деп есептеймін әдебиетте. Бәрекелді. Нұреке, енді мынау сіз енді аударма саласында да кәдімгі өнімді қазірлі еңбек етіп келесіз ғой. Мысалы жаңағы хабар арнасында да жұмыс істедіңіз, қызмет еттіңіз, басқа да жалпы өзің еркін кәдімгі аудармалар жасап жатырсыз. Мына аударманың жүгі енді жеңіл емес. Жалпы осы аударманың тілімізді байытудағы, ана тілін кәдімгі қазақ тілін өрісін кеңейтудегі рөлі қандай деп ойлайсыз өзіңіз?
Бүкіл әлем кез келген сөзді алғанда оларды өз тілінің заңдылығымен жазады. Ол тіл бір-екі жылдан кейін сіңісіп кетеді. Оны ешкім аңғармай да қалады кейін, басқа жақтан келген. Осы жағынан алғанда бұл аударманың тілді дамытуға қосатын үлесі деген өте зор. Өте қомақты, дәл мұндай басқа еш нәрсе бүйтіп тілді дамытуға үлесін қоса алмайды. Тек қана аударма ғана осылай істей алады. Ал енді аудармаға келгенде енді қалай деуге болады? Біз енді ол совет үкіметінің кезінде енді көп орыс тілі арқылы келді ғой енді. Орысша көп оқыдық. Сосын сол орыс тілінен қазақ тіліне аудару мен шамалы жазушылық қабілетіміз бар. Сондықтан енді өзімді сол салада көбіне сол жағынан жұмыс істедім. Драматургия саласында да қызмет етіп келесіз. Жақында ғана міне осы ел намысы, ер намысы деп аталатын тарихи драмаңызға көз жүгіртіп шықтық. Сол кезде мына бір тіркестер біздің енді қатты өзіме қатты ұнаған мына бір тіркесті оқып бергім келіп отыр. Сон елдің бірлігіне қатысты Мәделі Қожаның аузымен мынадай сөз айтылған екен. Қоқаннан жеңілуіме әскерінің басымдығы немесе өнерінің асқан емес, алтауымыз ала болып ауыздағыдан айырылған алауыздық, шілдің боғында пішірап басымыздың бірікпеуі себеп болды. Біздің түбімізге Қоқан ханы да өзгелерде емес, тап осы бетімізбен жайылған берекесіздік жетеді. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарар бірлігіміз болса, қай жауға алдыратын халықпыз дейді. Сол ауызбіршілік бүгінгі тәуелсіздігіміз өміршеңдік ішінде ауадай қажет емес, біз қалай ойлайсыз? Өте дұрыс айтасыз. Бұл енді драматургия дегенде бұл да әдебиет. Және әдебиеттің бір өте жауапты, өте маңызды саласы. Мысалы, драматургияға кездейсоқ келдім деуіме болады. Бұрын көп мән бермейтінмін, көп жаңа театрға да бара бермейтінмін. Бірақ алғаш жаңа мектеп бітіріп, жаңа осы жақта бір жыл оқыдым деймін техникумды. Сол кезде мына Әзірбайжан Мәмбеттің біраз қойылымдарын көргенмін. Енді ол кезде енді актерларымыз да керемет болатын. Және қойылымдар тек қана классикалық үлгіде еді. Және мына халықтың өзі білетін кейіпкерлер сол күйінде мына халықтың мына көкірегінде сақталған күйінде экранға шығатын еді. Мысалы, Алексей Толстойдың театр туралы айтқан бір сөзі бар, енді өзінің енді кез келген сол театрға қатысы барда соны ұстанған дұрыс деп есептеймін. Неге? Ол былай дейді. Біз дейді мына тексті жатқа білеміз дейді. Оны бала кезімізде оқып алғанбыз дейді. Сосын кем дегенде бір 50 рет театрға барып оны көргенбіз. Ал енді 51-ші рет неге барамыз? Мен қана еркіндемен айтып отырмын. Дәл осылай жазылған емес енді. Жалпы ұғым осындай. Біз не үшін барамыз дейді? Біз барғанда для сопереживания барамыз. Мына актердің сахнада тұрып айтқан сөздері, оның жан қиналысы сонда көрерменнің де көкірегінен өтетіндей болу керек. Ал сол кездегі мен Әзірбайжан Мәмбеттің қойылымдарындағы спектакльдер сондай болады. Шын несімен ойнайтын еді, жаңағы ынты-шынтысымен актерлар барын салып, және оның бәрі мына көрерменнің күткендей болатын. Біз білетін образ, жағымды образ сол жағымды күйінде шығатын еді, біз білетін жағымсыз кейіпкерлер жағымсыз күйінде шығатын еді. Ал енді мына жақында, енді қай театр қай не екенін айтпай ақ қояйын. Бірақ мына кімнің Шыңғыс Айтматовтың Боранды Бекет романы бойынша қойылған бір спектакльге бардым мен. Экранға бастап едіге шығады. Едіге шыққанда бір шашын тақырлап алдырып тастаған. Жүрісі жүріс емес. Сөйлеген сөзді істеген істе бір мәңгіріп қалған бірдеңеде. Ал енді мына Боранды Бекет оқымаған қазақ жоқ болатын сол кезде. Енді қазір енді көп адам білмейтін шығар. Бірақ сол кездегі ұрпақ Боранды Бекетті жақсы біледі. Және мына Шыңғыс Айтматовты қазақ сол кезде өте жақын тартып кетіп еді. Неге? Өйткені едіге біздің әкелеріміздің бейнесі болатын. Соғыста көрген қиыншылығы бар, одан кейін ауыртпашылық бар. Қаншама алдындағы мына 37 жылғы нелердің қуғын сүргіннің зардабы бар. Соның бәріне төзген, соның бәріне төзе тұрып, мына өз еліне, өз елінің басшыларына деген сенімін жоғалтпаған біздің әкелеріміздің кәдімгі көркем бейнесі болады. Міне қазақ оны сол үшін құрметтейтінді айтып отырды. Жаңағы кейіпкер біздің жүрегімізде кәдімгі жатталып сіңіп қалған сондай тұлға болатын. Ал мен жаңа кездейсоқ келгенімді айтайын. Мен Кенесары туралы роман жазғым келді. Оны ана өзімнің деген әңгімемде мен жазып кетемін. Ол Айна деген әңгімем бұл кәдімгі Айна қалай жазылды, ол сол күйі, оның ішінде ешқандай не жоқ. Таза ол өзімнің толғаныс нелерім. Басымнан өткен нәрселер соларды ғана жазамын да. Сөйтіп
Кенесары туралы жаңа романымды жаза алмай қойдым. Олай жазам шықпайды, бұлай жазам шықпайды. Қанша рет жазым шықпайды. Сосын бір өмірімде бір алғаш рет 2007 жылы әйелім екеуміз неге барып демалдық ыстық көлге 10 күнге. Сосын материалдарымды ала кеттім. Кім біледі ана жақтан бірдеңе шығып қалар деп. Мен компьютермен жазамын негізі. Андан қағаз ручкамен жазып көріп едім. Енді шықпаған нәрсе бәрі шықпай қойды да. Сосын ойладым, жарайды онда мен пока несі болмай тұрған кезде сөздерін түсіре берейін деп. Диалогтарын түсіре берейін деп. Диалогтарын жазып кеттім. Сөйтсем диалогтар жаңағыдай деп лақылдап келіп шыға береді. Анау мен сөзді, мынау мен сөзді, басқалардың сөзді. Сөз жазып келе жатып, қарасам, кәдімгі бір дәптер толып қалған. Сосын бір күн қарап отсам, мына пьеса ғой. Жаңа материалдарды алып бардым дедім. Сөйтіп қарап жіберіп, Мұхтар Әуезовтің Жаһан кеңесі, ол да бар жаңа материалдардың арасында пьеса. Соны қарап жіберем, өзіме қараймын, оған қараймын, өзіме қараймын. Пьеса ма, басқа ма деген ой ғой. Мен пьесаға келіп тұр анау. Сөйтіп сол алғашқы пьесам сөйтіп жазылды. Одан мында келгеннен кейін Сұлтан Балғабай ағамызға беріп едім. Ол кісі мақтады, енді мынау керемет нәрсе екен деп. Сөйтіп сонымен ары қарай сол өзімді толғандырған елдерге пьеса жазатын болдым тақырыптарға. Бірақ әзірге ешқайсысы қойылған жоқ олардың. Енді ол жағынан өзінің күнін күтіп жатыр, уақытын күтіп жатыр ғой енді. Солай шығар деп. Солай енді. Мынау жаңағы ел намысы, ер намысы деген жаңағы тарихи драмаға байланысты сұрақ қойдық қой. Жалпы алтау ала болса ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса төбеде келеді деген бір ойды ой айтылған екен осы жерде. Мысалы жау сырттан емес ол, жау жағы іштен келеді деген бір ой айтылған екен жаңағы. Сол ауызбіршіліктің қазіргі тұстағы, қазіргі замандағы рөлі, бүгінгі біздің тәуелсіздік азаттық алған, тәуелсіздік алған кездегі рөлі туралы сұрақ қойғанбыз сізге. Бұл мәңгілік мәселе ғой. Ауызбіршілік деген бар ғой. Біз аз халықпыз ғой. Бізге осы бірлік Абай да қанша айтып кетті. Біріңді қазақ, біріңді өз көрмесең істің бәрі бос. Біз жалпы қазақ халқы мына басшыларға бағынып үйренген халықпыз. Кезінде мына орыстың қазіргі көзі тірі Лазарев деген ғалым бар, ол эзотерик. Мына адамның психологиясын зерттеймін деп, ары қарай дінге қарай ойысып кеткен, сөйтіп Құдайды зерттеуге кеткен. Бәлен кітабы бар. Лазаревтің қазір 21-ші ғасырда ашып жүрген жаңалықтарының бәрін біздің қазекең осыдан 1000 жыл ма, 200 жыл бұрын ба, 500 жыл бұрын ба баяғыда айтып кеткен. Біздің мақал мәтелдеріміздің бәрі сонымен кейін ойланып нетіп қарасам, мына біз шариғат дейміз, жаңа хадистер дейміз, Құран дейміз, сонда айтылатын ақиқаттар біздің қазақ мақалдарында тұнып тұр екен. Көрдіңіз бе? Енді мынау дін дегеннен шығады. Сіздің жаңағы мынау ер намысы деген тарихи драмаңыздан тағы бір үзінді жазып алып едім. Халқымыздың жалпы мұсылманшылықты ежелден ұстанған имандылығы жөнінде әңгіме болады сол жаңағы неде драмада. Қоқан ханының алдында тұрып, мысалы жаңағы Мәделі Қожаның аузымен айтылады ғой бұл да енді. Қоқан ханның алдында тұрып, Алланы айтпай жатпаған буаз аңды атпаған шөпті жапырмаған суды сапырмаған үйіне келген бөтенді құдайы қонақ деп қарсы алып құдасындай сыйлаған алла тағала кемелдікпен жаратқан жанды жансыздың баршасының обал сауабы бірдей деп білетін қазақта иманды халықты қайдан көрдің дейді. Бәлкім қазаққа дін үйреткен біз емес, жаратқанның мейірімі мен ізгілігін жүрек жүйкесіне қапысыз сіңірген қазақ бізді иманға үйірген шығар дейді Мәделі Қожа. Халықтың еңсесін тіктеп рухын көтерер осындай сөздердің бүгінгі жастарға берер өнегесі қандай? О, енді осы сөздер сол сахнадан айтылып тұрса, мынадан сен екеуміздің аузымызбен емес, кәдімгі мықты актердің кәдімгі адамның санасына шеге мін қаққан деген сіңіріп жіберетіндей қылып, оның әсері мүлдем бөлек болар еді ғой. Дін дегеннің өзі ол амал, ол адамды Құдайға жақындастыр барынша. А Құдай деген ақиқат қой, бүкіл ғаламдық ақиқат. Адам соған ұмтылу керек, соған жақындау керек. Сол өмірдің өзі сол ақиқат қара адам жақында да түсу. Әр күн, әр сағат, әр секунд сайын. Осыны біздің қазекең әлде қашан біліп, қорытып қойған сияқты да. Тіршілігімен құлшылығын бір қатар алып жүрген, имандылығын кәдімгі өзінің дінді, асыл дінді өзінің жаңағы күнделікті салт тіршілігімен кәдімгі астастырып жіберген, кәдімгі
қабат астасып кеткен, болмысымен астасып кеткен сондай бір керемет дүниелер ғой енді. Осында жаңағы осы жерден де сол ойларды біз оқып отырмыз, көріп отырмыз. Енді бұндай сөздер әрине жастарға жетсе құба-құп болар еді ғой. Жастарға жетіп жатса, біздің де қазіргі мақсатымыз сол жасты тыңдап қалса, осыны білсе деген оймен айтып отырмыз. Енді мынау қазір жастарды көше мен интернет тәрбиелеп жатыр деген уәжбен келісесіз бе? Енді оны келіспеске амалым жоқ. Енді қазір көшенің бұрынғыдай ықпалы азайды. Көше, мына совет үкіметінің кезінде көшенің ықпалы керемет еді ол. Ол кезде айттым ғой жаңа. Телевизордан көретін ештеңе жоқ. Неге? Бәрі жалған. Ал енді адамына жалпы халықты алдай алмайсың. Халық сезеді. Өтірік пен шынды ол. Халық может өзі айтып бере алмас кәдімгі. Мынау былай, мынау былай деп бәрін. Бірақ оны бірден сезе қояды. Сондықтан көше нақты өмірінде болып жатқан. Жақсы болсын, жаман болсын. Сөйтіп талай адам сол көшенің тәрбиесімен өскен. Ал қазір көше емес, шынымен жаңа интернет. Жаңа немен ана? Тәжіме қолға ұстайтын телефонның өзінде жүр ғой, соның бәрі. Гаджеттер дейміз ғой, бір сөз айтқан кезде. Сол гаджет. Осы гаджеттердің тәрбиесінде жүр ғой мына біздің ұрпағымыз. Кешегі жастар газет, журнал оқиса, бүгінгі жастар гаджет оқиды дейсіз, гаджетке үйренеді дейсіз ғой енді. Иә, иә. Оқымаса болмайды. Енді мен ойлаймын, бұл қазір енді бір уақытша нәрсе болуы мүмкін. Енді ішімнен өзім солай болса екен деп тілеймін бір жағынан. Өйткені мына қазақтың несі бар ғой? Тасқа басылған сөз дейді қазақ. Жазылған мына кітап болып, газет болып шыққан нәрсе. Тасқа басылған, тасқа қашалған сөз деген нәрсе ол мәңгі қалатын нәрсе. Сондықтан қазақ сөзге өте қатты мән берген, әсіресе мына жазба тілге қатты мән берген. Өйткені оның артында ұлағат жатады. Көрдіңіз бе? Мысалы, даже баяғы батырлар жыры. Батырлар жырының көркемдігі мені қарасаңыз. Енді ол кезде де енді жыраулардың, жыршылардың неше түрі болған шығар. Олардың жеңіл-желпі түрін шығарған да болуы мүмкін. Бірақ халық оны жадында сақтаған жоқ. Өйткені ондай арзан нәрселердің қажеті жоқ болатын. Оны алдағы ұрпаққа апарудың қажеті жоқ. Сондықтан тек қана саф, таза, неғұрлым көркем астарында, бір сөздің астарында қыры қой жатқан тек сондай-сондай шығармалар ғана бізге осы уақытқа дейін келді. Енді біздің ұрпақ, бақытты ұрпақ, соны өсіп біз ержеткенбіз. Ал енді қазіргі балалар жаңа өздерінің сол гаджеті сияқты тек беткі жағын ғана, мына өмірдің беткі жағын ғана алып тереңінен бойлай алмай қала ма деген осы қорқынышта мен. Идеология бізге сол үшін де керек. Көрдіңіз бе? Енді осы мына Нұреке, енді әңгімемізде өзі соңына жақындап келе жатыр. Мынау осыдан 40 жылға жуық уақыт бұрын енді Алматыға қадам бастыңыз. Қымсынып дейміз ба, жаңағы именіп дейміз ба, кәдімгі келдіңіз ол кезде ауылдан, ау кәдімгі Құлсарыдан кәдімгі. Сол Құлсары, сол жылой топырағы қазір сол жаққа соңғы рет қашан атыңызды салдыңыз өзіңіз? Осы өткен дүйсенбі ғана келіп отырмын мен сол жақтан. Енді бұның бір несі кезінде совет үкіметінің кезінде оның бәрібір де совет үкімет 100% жаман болды деуге болмайды. Онда кейбір жақсы жақтар болатын. Соның бір несі мысалы жазушыларды елге шығарып тұратын еді. Олар халықпен араласатын еді, адамдарды көріп әңгімелесетін еді. Енді халықта өз ақын жазушыларды құрметтейтін. Елдің қазір Құдайға шүкір қарны тоғайған. Ал енді халықтың рухын тойындыру керек. Міне ендігі мәселе осы. Құлсары орнында, Құлсары жақсы, бұрынғыдай көшенің тәрбиесі азайған, гаджеттің тәрбиесіне көшкен елдің бәрі. Иә. Теледидардан көрсе, жаңадай тек ойын сауық, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Бірақ өмір тек қана ха-ха-ха мен хи-хи-хидан тұрмайды. Осыны ескеру керек. Нұреке, енді мынау бүгінгі мағыналы, салихалы, қызықты әңгімеңіз үшін сізге Алла разы болсын дейміз. Алла сізге қуат берсін. Өздеріңе де көп-көп рахмет, Болатбек. Мына енді осындай әңгімелер жиі-жиі айтылып тұрған дұрыс қой. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған белгілі жазушы, аудармашы, драматург Нұрлан Қами мырза. Еліміз тыныш, еңсеміз биік болғай ағайын.